Бүгін біз ұл қыздармен бірге осы Артем базарында вакцинация туралы буклеттер таратып жүрміз. Вакцинация туралы буклетте, бұл мұнда вакцинация туралы толық ақпарат берілген. Қай жерде алуға болады, қандай адамдарға алуға болады және де қандай медициналық қайшылықтар бар екенін және де қайда қандай вакцинация ала алатынын, сондай әртүрлі ақпараттар берілген. Және де бүгін біз именно автобустың ішіне таратып жатырмыз адамдарға. Өйткені, мысалы, жолда жүрге, жолда баратқанда жай отырмай, буклет оқып, толық ақпарат біліп, вакцина туралы ақпарат біліп, коронавирустық жағдай туралы ақпарат білуге болады. Және де ары қаратай да біз тағы да буклеттер тарататын боламыз. Осы Қазақстан халқының толықтай 60% вакцина алғанша дейін түсіндірмелік жұмыстарды жүргізіп отыру керек.